Жыл басынан бері еліміздегі кілем бағасы 10%-ке қымбаттаған, бірақ бұл көрсеткіш сұранысқа еш әсер етпеген сыңайлы. Дүкендерге апта сайын жаңа топтамалар түсіп отырады. Нарықтағы қуалды бүгінгі бағдарламада сараптаймыз. Армысыздар. Астанада кілем сататын 100-ге тарта кәсіпкер бар. Нарық ойыншылары клиенттеріне барынша жағдай жасауға тырысады. Қаз-қатар тізілген мына кілемдердің көбі жер үйлерге арналған. Көлемі әрқилы, тым үлкендері де бар. Бекер емес. Елорда базарларының бірінде орналасқан бұл дүкеннің тұтынушылары Қазақстанның түкпір-түкпірінде тұрып жатыр. Міне, кезекті сатып алушылар ұнатқан өнімін таңдады. Енді оны пойызға дайындау қажет. Ең соңғы 3 жылда баға түсіп бара жатыр, өйткені конкурент деген көп, не көп, содан бағалар қазір елдің бәрі базарда арзан нәрсені іздейді. Сол үшін барлық бағаны түсіріп жатырмыз. Ал бұрынғы бір квадратын, мысалы, 25 доллардан алғанды, қазір уже 10 доллардан сатып жатырмыз уже. Бұл енді продукт емес қой. Сол үшін бағаны өте тиімді қылып елдерге түсіріп жатырмыз. Арзандау болғанымен сапасы кем емес дейді кәсіпкер. Мұндағы сауданың қызып жатқанының бір себебі осы екен. Тұтынушылар көбіне түрік кілемін таңдайды. Өйткені бағасы өзгемен салыстырғанда қолайырақ. Қазір баға деген 2-3-тер ең арзаны 13 мыңнан басталады. Ол ең қымбаты, иранскийлардың ең үлкен размерлері 4-5-4-6 болып саналады. Олар 850 мың, 900 мың теңгеден болады. Таңдау бар, елдер келеді, таңдап алып кетеді. Турецкий болсын, Қазақстан болсын, сапасына. Бұл жерде айтатын сапасы. Ең бірінші, бір квадратында 850 жіп тоқылатына 13 мың теңген кілемдерінде. Ал иранский кілемдерде оларда бір квадратында 3 миллион жіп тоқылады. Со тығыздығына байланысты бізде оны сапалы деп есептейміз. Кілем бөлмеге әр беретін интерьер, бірақ бұрынғыдай қабырғаға ілінбейді, көбіне еденге жайылады. Яғни оның аяққа жылы әрі жайлы болуы аса маңызды. Алдымен маман кеңесіне құлақ түрейік. Бөлмеге байланысты. Залға таңдайтын болсаңыз, уже кішкене сәл сапасы жақсылауын алуға совет береміз. Егер кухняға болса, жаңағыдай көрсетілгенде, практичный, безворсовый кілемдерді таңдауға сапа береміз. Жаңағы кілем таңдарда ең бірінші сол тығыздығын қараңыздар, ол қатты жұқа болмау керек кілем деген. Жаңағы ворсын расстояниесін осылай саусақпен арасынан тексеріп көресіздер, рыхлы болмау керек, былайша айтқан кезде тығыздыру керек ворса. Ворса тығыз болған сайын оның сапасы да жақсы болады. Еліміздегі кілемдер Түркия, Бельгия, Ираннан жеткізіледі. Кілем тоқуды меңгерген өндірушілеріміз де бар. Мамандар қазақстандық өнімнің сапасына күмән келтірмейміз дейді. Нарықта енді өзіміздің кілемдер сұранысқа қазір енді жақсы дамып келе жатыр. Ол дегеніміз Түркия елінен енді қазіргі нарықта Түркия елінен шығатын кілемдер бірінші орында. Неге өйткені әлемдік қазіргі дизайндар өзгеріп жатыр, соған байланысты біздің отандық шығарылып жатқан кілемдерде дизайндар соларға келеді. Енді бірте-бірте келе жатырмыз енді өзіміздің отандық кілемдер әрине сатуға. Шымкентте орналасқан қос фабрикада жылына 9 миллион шаршы метр кілем шығарылады. 1,5 бірегей дизайнда ұлттық нақыштан бөлек постмодерн, хай-тек, авангард, неоклассик стильдері қамтылады. Әзірге оның бәрі ішкі нарықты жаулай қойған жоқ, себебі импорттың үлесі басым. Енді өндірушілер қуатты арттырғанша тасымалдаушыларға кедендік салықты көтеруді сұрайды. Отандық өнімнің міне бір түрі, бұл жаңағы безворсовый гобеленді көрсетіп отыр. Сол гобеленовый кілем хлопоктан жасалынады, основасы полиэстер, резина, сырғанама үшін болды. Бұның предназначениесі көбінесе кухня мен прихожиға алады бұндай кілемдер. Тазалау оңай, үстінде жаңағы шаш ештеңке қалмайды, пылесос еткенде оңай тазаланады. Бұл кілемнің бағасы 35 мың теңге 2-3 размерінде. Әлбетте импорттық тауардың құны жоғары, себебі ақш валютасымен алынады. Жылдың басында курс кішкене өзгерді, соған байланысты бір 10% минус плюс қосылып отты бағамызға. Енді қазір бір қалыпта болғаннан кейін баға тиімді қазір. Бағаны ұстаймыз енді. Өйткені қол жетімді болу керек, әр отбасыға төселіп жатқан кілемнің сапасына сай бағасы да солай болу керек деп ойлаймын. Сонда қай елдің кілемі сұраныста? Турция бізде
ең көп сұранысты. Бұл кілемдердің тығыздығы әртүрлі болады, материалдары әртүрлі болады. Клиенттің сұрап келген жаңа сұранысына байланысты подбирать етеміз. Мысалы, тығыздығына байланысты, ең бірінші очередь кілем сапасы ол тығыздыққа байланысты болады. Мына жерде 1 квадратный метрде қанша жіп болады? Сол тығыздық деп аталады. Және екіншісі ол кілемнің основасы. Арты хлоптан болады, немесе жуттан болады. Асты қатты болған сайын ол кілемге жақсы. Ол да жақсы жата, читтер қайрылып қалмайды деген сияқты. Турцияның арзан кілемдері болады. Арзан кілемдердің сапасы сәл төмендеу болады, синтетикадан жасалынады. Полунатуральный кілемдер болады. Мынау орташа сападағы кілем. Ал парсы кілемдері бағыздан бағаланады. Олар әр өнімге 15-тен көп тіс қолданады. Нәтижесінде кілеміңіз де құбыла түседі. Бірақ сатып алған тұтынушы мұндай өнімге ерекше күтім қажет екенін ұмытпау керек. Біздегі ең арзан парсы кілемі 25 мың теңгеден басталады. Иран сапасына келетін болсақ, персидский кілемдер дейді. Бұл қазіргі таңда әлемде ең жоғары сапа шығаратын фабрикалардың бірі Иранда. Основалары жуттан жүреді, ағаш секілді. Майыспайды, сынбайды, жақсы болды жатады. Тығыздықтары бұл жерде 3 миллион және 4,5 миллион узел жүреді. Бұл тығыздықтың арқасында, міне көрдіңіздер ме, қандай гүлдер әдемі тура камерадағы качество сияқты өзгереді уже. Бұл тығыздық жаңағы мебельдің ізі қалмайды, столдардың ізі қалмайды үстінде, және любой химчисткаға берсеңізде ешқашан қырқылмайды бұл. Ұзақ сұлу жетеді береді, жоқ дегенде кемінде бір 20-30 жыл сұлу жетеді береді. Әрине, табиғи жүннен не жібектен тоқылған кілемдердің орны бөлек, өйткені қол еңбегінің жемісі. Мамандар жібек кілемдерді ағаш жиһаздар қойылған бөлмеге төсеген жөн дейді. Бір ескерерлігі, жылтырағанның бәрі алтын емес. Көбіне дүкендер ұсынатын 30-40 мың теңгелік кілемдер жібек болмай шығады. Себебі нағыз өнімнің құны 1 миллион теңгеден басталады. Одан түсетін пайда 30% көлемінде. Оған жұмысшылардың еңбекақысы, жеткізу, дизайнерлік қызметтер қосылады. Түптеп келгенде өнімнің өзімдік құны 40%-ға тең. Шелк немесе шерсті бөлінеді ол атау. Жалпы сапаларында, составтарында бұлардың полипропилен жүреді кілемдерін, полиэстер, вискоза, акрил және де натуральный шелк көп келеді. Мысалы, мынау кілемді қарасаңыздар, бұл жерде сапасы полиэстер, шелк сияқты жылтырлайды. Халық ойлайды бұны таза шелк деп, натуральный шелк деп. Мына кілемнің бағасы 2-3 деген өлшемде 30 мың теңге тұрады. Ал енді натуральный шелк деп жатамыз енді. Бұл кілемнің бағасы 1,5 миллион теңге тұрады. Шығарылған жері Иран. Бұл натуральный шелктің бір байқасаңыз, былай көруге болады. Основасы асты, жіп жұмсақ болады. Бір жылда бір дүкен 10 мың мен 25 мың шаршы метр аралығында кілем сатады. Сауда әсіресе күзбен қыс мезгілінде қыза түседі. Тұтынушылардың көңілін аулау үшін кәсіпкерлер жеңілдіктер науқанын бастады. Қазіргі сұраныста шығып жатқан дизайндарды біз акция жасаймыз. Ол барлық кілемнен пайда табу емес біздікі. Халыққа да кішкене қолайлы болсын. Халықта қаражаты енді қымбат кілемге жетпейтін кісілер арзан кілем алса да дизайны қазір трендте отқан кілемді алса деген мақсатпен жасалынады. Біз 15 деп қойсақ, басқа базарда 13 деп қояды. Біз оған аламыз да, біз 12 деп қоямыз. Солай жарысып атқандар көп. Ассортиментті біз апта сайын ауыстырып отырамыз. Өйткені елдер күннен күнге қазір дизайн өзгеріп жатыр, неше түрлі, біреу абстракция дейді, біреу классикалық іздейді, содан біз барлығын қазір апта сайын завоз болып тұрады, өзгертіп тұрамыз. Айтпақшы, отандық өндірушілер премиум санаттағы өнім шығарып, Иран кілемдерін басып озбақшы. Салаға жаңа технологиялар енгізуге дайын. Әзірге ішкі нарықты толықтай қамтимыз деп ешкім уәде бере алмайды. Десе де қазіргі өндірістің 20% экспортқа шығарылып жатыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі алдағы уақытта тағы бір кәсіпорынның бой көтеретінін жеткізді. Оның қуаты жылына 1,5 миллион шаршы метр. Жоспарға сай өнімдердің 30% Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан, Германия және Тәжікстанға сатылады. Нарықта импорттық кілемдер көп, бірақ отандық өнімнің сапасы олардан артық болмаса кем түспейді, ал бағасы қол жетімді. Таңдау өзіңізде. Сау болыңыздар.